Қылышын сүйретіп, қыс келе жатыр. Сондықтан бұл маусымға дайындықты қазірден бастаған жөн. Әзірге облысымызда 3000-ға тарта бюджеттік мекеме толық дайын. Бүгінде жылу науқанына қажетті 171 мың тонна көмір отыны және 5 миллион 144 мың литр сұйық отын тасымалданды. Жылыту маусымы қашан басталады және қатты отының бағасы қаншалықты тұрақты болады? Түркістандағы тілшіміз Мәдина Сембек тарқатып айтады. Өңірде күзгі және қысқы маусымға бюджеттік мекемелер жылу беретін кәсіпорындар мен тұрғындарға жалпы 1 миллион 181 мың тонна көмір отыны қажет. Әзірге оның 514 мың тоннасы толық тасымалданған. Оның барлығы қазіргі таңға 100%-ға дайындалған. Мектеп, балабақша және басқа да бюджеттік мекемелерге толық жеткізілген. Орталықтандырылған жылумен қамтамасыз ететін мекемелерге көмірге қажеттілігі 108-8 мың тоннаны құрайды. Бүгінгі таңға 43-2 мың тоннасы станцияларға және жылу беретін кәсіпорындардың қоймаларына жеткізілген. Сондай-ақ өңірде мазут отыны бойынша қажеттілік көлемі 9-6 мың тонна. Бүгінгі күнге тасымалдаушы мекемемен келісімшарт жасалып, қазан айынан бастап әкелінеді. Ал тұрғындардың көмірге қажеттілігі 902 мың тонна болса, оның 33% жеткізілді. Дегенмен қыс жақындағанда көмір бағасы күрт қымбаттап, халықтың қалтасын қағады. Алайда сала мамандары қатты отын құнының тұрақтылығы сақталады деп отыр. Темір жол станцияларының қоймаларына келіп түсетін көмірдің маркасы Шұбаркөл көмірі, сатылу бағасы темір жол станцияларында 14-17 мың теңгенің арасында құрап отыр. Облыстың жылу беру дайындығын апта сайын және тұрғындарды көмір отынымен қамтамасыз ету бойынша күн сайын тұрақты мониторинг жүргізіледі. Облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес энергетика басқармасы тарапынан қатаң бақылауға алынғанын мәлімдеймін. Әзірге теміржол тұйықтарында көмір жеткілікті, сондықтан мамандар қыс маусымына ертерек қамдануға кеңес береді. Себебі қыс ортасында қатты отынның бағасын алыпсатар ағайын асқақтатып жіберетіні бар. Түркістан қаласынан Мадина Әсембек, Ролан Рүстемов, Дидар Әубәкірұлы, жаңалықтар.